Ал ақтаулықтар жаз басталысымен ауыз суға жарымайды. Көп қабатты үйлердің тұрғындары тіршілік нәрін сатып алуға мәжбүр. Тұрғындармен кездесіп қайтқан әріптесім Айгерім Ашықбаева тарқатады. Пәтеріне алғаш рет ауыз су келген орынбасар Жұмабаевтың қуанышында шек жоқ. Айтуынша, бірнеше жылдан бері тіршілік нәрінің тапшылығынан әбден қиналған. 9-шы қабатқа бұрын су көтерілмепті. Ал енді коммуналдық мекеме осы үйдің жертөлесіне автоматтандырылған қондырғы орнатқан. Су газы пипетовой келіп тұр. Бәрі жақсы. Насос жоқты, пипетовой жоқ еді аздап. Кешеме алдыңын қосып астына не қойған, саған насос қойыпты. Жауабы бөлі С 27-го, 28-го, 13-ті микрорайон. Үнемі шағымы 27-28, 13-ші шағын ауданнан түседі. Мұнда қаладағы 80-ші жылдары салынған үйлер орналасқан. Меншік иелері бірлестігі құрылмаған. Олар қаражат жинап насосты сатып ала алмайды. Үйлерде су тек 5-ші қабаттан әрі аспайды. Ал жоғары қабаттарда қариялар, зейнеткерлер, көп балалы отбасылар тұрып жатыр. Сондықтан сараптай келе осы шағын аудандарға 50 насос алуды шештік. Алайда коммуналдық мекеменің шешіміне басқа шағынаудан тұрғындары наразы. Судың зардабын көрген жұрт қондырғыны бөліп жармай барлық үйлерге орнатуды сұрайды. Себебі айдың күннің аманда суды сатып алып шетіндеріне қапалы. 12 деген ақса да бетіп жаймен ағытты бір жай былай. Соны зорға қарап отырамыз, жинап алып, күндіз осын пайдаланамыз. Бұл жетпеген жағдайда супермаркеттен сатып аламыз астан 5 теңгеден бір не 5 литрді. А сейчас у нас как 90-е годы, как перестройка. Қазір 90 жылдарда өмір сүріп жатқандаймыз. 8-ші қабатта тұрамын. Су көтерілмейді. Қазір үйімізде аз қамтылған отбасылар көп. 1 миллион теңгені жинайтын шамамыз жоқ. Егер насосты әлден бөліп қойған болса, ол демек бұл әділетсіздік. Сол проблема қай үйлерде проблема соларды жинау керек. Негізгі тұрғындар пенсионерлер, себебі ескі үй. Судың жоғары қабаттарға көтерілмеуін коммуналдық қызмет мамандары қысымның төмендігімен байланыстырады. Сондықтан қондырғы орнатудан басқа амал жоқ дейді. Ақтау қаласының ауыз су мәселесін шешуге бір екі жоба іске асырылуда. Бірінші сол жаңа маяк Қазтон өнеркәсібінде салынатын қуаты 24 мың текше метр құрайтын су тұщыту қондырғылары. Екіншісі қазір өзіміздегі мына Каспий су тұщыту зауытының қуаттылығын 20 мыңнан 40 мыңға дейін ұлғайтамыз деп отырмыз. Ол жұмыстарды осы ағымдағы жылдың аяғында аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы осы екі жоба іске асқан жағдайда Ақтау қаласына қатысты мәселе, ауыз суға деген мәселе толықтай шешіледі деп ойлаймын. Су мәселесі бойынша төменгі шағынаудан тұрғындары қалалық коммуналдық мекемеге хабарласу керек. Ал қосымша қаражат бөлінсе ғана басқа шағынаудандарға құрылғы сатып алынуы мүмкін дейді мамандар. Оған дейін күтуге тура келеді, әйтпесе тұрғындардың өздері сатып алудан басқа амалы жоқ. Ермашықбаева, Салмат Бекбаев, Ақтау, қорытынды жаңалықтар.